Репортаж. Мынау Астананың сол жақ жағалауы. Астананың сол жақ жағалауы. Мынау Көркем Тауэр ЖК. Адамдар үйінде су жоқ, мына домдарда. Есіктің алдынан мынандай таза су келіп тұр. До Нового года не будет. До Нового года. Жаңа жылға дейін су болмайды. Дауыс берген депутаттарымыз қақта. Дәулеттен келіп осы көшені барып жабамыз. Су жоқ міне. Адамдар мынау 14 этаж, 9 этаж домдардан келіп, мына жақтан келіп су алып жатыр. Баяғыда ауылда өсіп су алатын еді. Қазір осындай болып кетті. Левый берег Қызылорда. А, жоқ. Левый берег Астана. Астананың ортасында мына жерде Хан Шатыр. Ар жағында 4 остановка бар Хан Шатырға. И мына жерде су жоқ мына домда. И мына жерде адамдар су алып жатыр. Адамдар су алып жатыр. Нұргелді. Біз су тасып жүрміз. Левый берег Астана. Астананың